Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермен, сіздермен бірге алғаш рет кейіпкер подкасты және оның алғашқы қонағы, бір сөзбен айтқанда аңыз адам, әнші Құрмаш Маханов ағамыз. Қош келдіңіз, аға. Уағалейкум ассалам, қош көрдік. Ең басын мен түзеумен бастайын. 2001 жылы үлкен қызым туылды. Мен негізі өзім ауыл 90-да, Жамбыл облысы, Жамбыл ауданы, Өрнек ауылында. Ол кезде Крупская деп аталатын. Владимир Ильич Лениннің келіншегінің атымен. Қазір Құдайға шүкір Өрнек аталады. Сол ауыл өсемде, бірақ орыс сыныбында оқыдым. Кейін өсе келе Алматыға қоныс аударып, сол жерде үйленіп, жан ұялы болдым, соның перзентті болдым. Соға дейін мен енді мына орыс халқының әдебиетін, поэзиясын жақсы көріп оқып өстім. Орыс ұлтына ешқандай қарсылығым жоқ, бірақ сол жылдары шовинизм деген сөзбен таныс болдым. Ол қалай, неліктен, қандай жағдайда болған арасында өзімді кейіпкер ретінде сезінгеннен кейін сол 2001 жылы ОФ деген қосымшаны алып тастаған, содан бері Құрмаш Маханмын. Сол 2001-ден бері бүткіл радио, теле, арна, жаңағы барлық жерде сол ОФ-пен күресіп келе жатырмын. Әлі бірде бір болып тұр, ешкім жеңе алмай жатыр. Кей кезде бәрібір ОФ-тар қосылып кетіп жатады. Негізі Құрмаш Маханмын. Енді өзіміздің ұлттық дәстүрмен жаңағы солай қойған. Жалпы енді подкастымыздың басын өнеріңізден емес, енді өзіңізден бастап жатырсыз. Сондықтан осы әңгімені жалғап кетейік. Көп жерден іздеп көрдім. Негізі сіздің есіміңіз Құрмаш болғанымен азан шақырып қойған есіміңіз Құрманбай. Осы туралы ақпараттар іздеп көрген, бірақ бір осы туралы толық айтып бере аласыз ба? Қалай болған оқиға осы? Арапа дейді бізде. Арапа күні туылған екен мен. Шешем айтқа, Құрбан айтқа дайындалып, бауырсақ қуырып жатып толғағы келген екен, сонымен түнімен толғатып сол Құрбан айттың бірінші күні азында туылған. Содан кейін енді бізде қазақта Құрбан айт демейді, Құрман айт дейді де. Енді қазақыланып жаңағы Б әрбінің орнына М түседі де Құрман дейді ғой. Сонымен қариялар Құрман айт күні туылды, аты Құрманбай болсын деп азан шақырып сол Құрманбай деп қойған. Енді сол күн қыстың қаһары, боран, дауыл, көршілеріміздің бәрі біраз тіпті қысқа метраж болсын, толық метражды фильм түсірсе бір әжептәуір бір керемет бір комедия болатындай оқиға болған екен. Енді көршілеріміз біраз шапқылапты, жаңағы бір Нұрмаш деген көршіміздің жедел жәрдем ол совет үкіметінің кезінде жаңағы таблетка дейді, УАЗик машинаның астында суын ертіп таң атқанша жатқан екен. Тағы да бір көршілеріміз әбден абыр-сабыр болып, содан кейін олар есте сақтақпаған менің туған күнімді. Сол жылда менің туған күнімді өздерінше бір тойлап өтеді екен көршілер. Енді сол әке шешемнің құрдастары, енді көршілер ғой. Солар кейін мен енді жас қанатқа Құрманбай Маханов, оның кейін Азия досына Құрманбай Маханов болып шықтым ғой. Содан олар маған ренжіді. Ауылға шақырып бір ат мінгізіп, жаңағы Азия досына қатысқаннан кейін сен есіміңді неге өзгертіп тастадың деп. Мен айттым, енді өзгерткен ештеңесі жоқ, сол құжаттағы атым ғой, енді азын шақырып қой, жоқ сенің атың Құрмаш деп. Мен бала кезден бәрі Құрмаш дейтін. Құрмашок, Құрмашок деген менің енді балама өзімнің енді. Енді қазақтың енді Құрман әлі, Құрман қазы, Құрман бай, Құрман бек бәрін Құрмаш дей берген ғой енді. Өзіме де ұнады. Сосын неге енді Құрмаш болмасқа деп, сонда Құрмаш атанып кеттім ғой. Бірақ әлі де жаңағы төлқұжатыңыздағы атыңыз Құрманбай. Иә, Құрманбай. Жалпы енді темірді қызған кезінде соқ дейді ғой, осы студияға келе жатқан уақытта наным сенімге байланысты әңгіме болып қалды арамызда. Жаңа кофе сатушы да жаңағы бүгін четвертің күні, бейсенбі, корица қосса ақша көп болады деген сияқты. Қалампыр ғой оның айтып отқаны. Негізі қалампыр өте денсаулыққа пайдалы білген кісіге. Ол қалампырды ауызға салып жаңағы сөлін жұтап жаңағыдай жүретін болса асқазанға өте пайдасы зор. Оның өзінің бір өзіне тән бір дәмі бар дегендей. Ал енді қазір неғұрлым тұрпайы бір ойға сыйымсыз бір
тұрпайы нәрселердің бәрі бір керемет бір жаңалық сияқты көрініп отыр ғой. Ол біздің жаңағы қазір көптеген өкінішке орай отандастарымыздың, бауырларымыздың көзқарасы мына әлемдік жаһанданумен, ғаламтормен түрлі түсті ақпараттар келіп жатқаннан кейін ой өзгеріп жатыр. Әйтпесе бұл алып баратқан ештеңесі жоқ. Бұл ата-бабамыз біздің өте дәстүрі де, ұлттық дәстүріміз де, ұстанымыз да барлығы кәдімгі әлемдік деңгейде болған. Енді өткен ғасырдағы енді белгілі 70 жыл бойы Совет кеңес дәуірінің боданында болдық. Оның алдында орыс патшасының саясатымен 200 жылдай, 300 жылдай сол бір оңбаған бір саясаттың құрбаны болдық. Сол аралыда біраз енді қалай айтсам болады, біздің наным сенімге, біздің діни ахуалымызға, рухани ахуалымызға, дәстүрімізге бір келеңсіз жағдайлардың әсерінен біраз өзгерістер болды ғой. Сол сияқты қазір ата-бабамыздың дәстүрлі ислам дініне қайшы түсініктер көбейіп баратыр. Оның бәрі сол ғаламтормен келіп жатыр. Ол енді ең бірінші оның себебі менің ойымша, ол тіпті менің ойым емес, ол ақиқат қой. Ол адамның білімсіздігінен. Білім бар жерде иман болады. Білім бар жерде мәдениет болады. Білім бар жерде даму болады деген сияқты. Бірақ енді мысалы қазір алып қарайтын болсақ, осыдан 70-80 жыл бұрын оңтүстік Корея мемлекеті қандай жағдайда болды? Олар өте сондай, өте қиын жағдайда болды. Ол мемлекет екіге бөлініп, екіге жарылып, сол кездегі алпауыт мемлекеттердің құрбаны болып, сонымен өздерінің жолын, өздерінің ұлттық дәстүрімен сәйкестіріп, екеуін бір-бірінен ажыратпай өздерінің жолын тапты да. Негізі бір халық қой. Иә, ұлттық ешқандай құндылықтарын жоғалтқан жоқ та. Мысалы Жапон мемлекетін алатын болсақ, қазір әлемдегі ең дамыған мемлекеттер осы. Және дәстүрін сақтап қалған, және соның дәстүрін әлемдегі елдер бір қайталағысы келіп, бір өзінің тек дәстүрін сыртқа көрсете алған елдердің бірі да, әдемі түрде. Енді осының бәрін тілге тие кетіп айтар болсақ, енді бізге де сол өзіміздің жолымен барлық нәрсені сол кезінде Керей мен Жәнібектің жағы бабаларымыздың жеті жарғысы бар, өзіміздің ұлттық сондай бабаларымыздың тастап кеткен сара жолымен, сол заңдылығымен жаһандануға ешқандай кедергі жоқ. Ол кедергінің бәрі біз өзіміздің мына санамызға, миымызға уып кіріп жатқан неше түрлі керек емес ақпарат. Әрине кез келген ақпаратты електен өткізіп оны дұрыс пайдаланса болады, бірақ ол үшін білім керек та. Негізі сол ана адамның ішіндегі елік фильтр дейді ғой, соны қалыптастыратын ол білім болып есептеледі. Әрине бірінші орында білім, тек білім. Білімсіз болашақ жоқ. Кімнің болсын білімсіз болашағы жоқ. Білім болмағаннан кейін адам не болса соған әуестеніп, кез келген кері таным, нанымның құрбаны болып, соның артынан еріп жүре бермек. Осы ретте Әл-Фарабидің сөзі бар ғой білімге қатысты. Негізі білімнен бұрын тәрбие беру керек деп, жаңағы адамзатқа тәрбиесіз берілген білім оның хас жауы деген секілді. Білім мен енді тәрбие екеуі егіз ұғым менің ойымша. Білім деген не? Білім ол бала жатырда жатып, ол білімді ала бастайды. Ол білім қалай келеді? Ол ананың ақ сүтімен, қан тамырымен сол жатырда жатқан балаға келе береді. Ана кезінде енді пайғамбарымызға бір кісі келіп сұрақ қойған екен дейді, әйелім 6 ай болды, аяғы ауыр. Сол енді сізден сұрайын деп едім, баламның тәрбиесін қалай бастасам екен деп. Сол кезде енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жауап бергені, сіз 6 айға кешігіп қапсыз деп. Бұл жерде үлкен нәрсе жатыр да, ол сіздің болашақ ұрпағыңыздың тәрбиесі сол ананың жатырында келеді деген нәрсе. Ол сіз өмірлік өзіңіздің қосыңызды, жарыңызды таңдағанда сіз болашақ ұрпағыңыздың да бағыт-бағдарын таңдайсыз. Сондықтан да ол жатырдан келетін дүние, білім, оның бәрі ақпарат қой енді. Ол ген арқылы,
практикалық дәрежеде келетін білім. Білім, егер сол жатырдан келе бастайтын болса, онда тәрбие сол білім арқылы келеді. Кез келген нәрсе тек білім арқылы келеді. Енді бізге кеңес дәуірінде оқы, оқы және оқы деп жаңағы Владимир ұлы Илья Лениннің сөзі деп үйретті ғой, енді ол Құраннан алынған, оны Ыбырай Алтынсарин атамыздың өлеңінен біле аламыз да. Мысалы, оқы, оқы деген ол Құрандағы. Мысалы, Құранда сүре бар. Алақ сүресінің. Алақ сүресі. Сол оқы деп басталады. Бұл Құранда берілген сөз. Ал енді оқы, одан кейін қалған нәрсенің бәрі саған келеді деген әңгіме ғой бұл енді. Яғни адамзатқа тәрбие де, білім парыз, әдеп те, мәдениет те сол арқылы келеді. Негізі жаңағы адамның болдым, толдым дегені ол адамның біткен дейді ғой. Сол секілді адам толғаннан кейін жалпы білімге ары қарай ұмтыла беру оның парызы секілді да, солай бір көрінеді негізі. Қашан адам болдым, мен жаңағыдай өстім, жетілдім деген уақытта сол бір құрған сәті секілді. Иә, адам қашан мен білдім, толдым деп өзіне сондай тұжырым жасайды, сол кезде өшеді адам. Ода іс қимыл да тоқтайды. Мысалы, кейбір кісілер мен 60-ға 70-ге толдым, болды енді мен жүрудің қажеті жоқ деп үйде отыра берсе, оның жаңағы қан айналымы деген сияқты барлығы тоқтайды, тоқырауға кетеді, өзінің денсаулығын өзі жоғалтады деген әңгіме. Мен көп нәрсені осыған бала жіберуге болады. Сол сияқты кез келген маман, өзінің саласының маманы бір нәрсеге қолымды жеткіздім, болды десе, бітті, сол күні ол өшеді. Сондықтан да мысалы мына әсіресе Жапон мемлекетінде оларда көп өмір сүретін ұлт мемлекет ретінде тіркелді ғой енді қазір, енді ғұмыр жасы статистика бойынша ғұмыр жасы, олар өмірінің соңына дейін білім алуды тоқтатпайды. Мысалы 60-70-80 жаста ма барып оқығысы келсе оқи да береді жаңа оқу орындарында. Олар жаңағыдай күнделікті қозғалысты азайтпайды, қашанда жаңағы қозғалыста жүреді, салауатты өмір салтын ұстайды. Одан бөлек жаңағы теңіз тағамдарын жейді деген сияқты, енді бізде көбіне ет тұтынамыз ғой. Жалпы енді тәрбие мінез туралы айтып кеттік, иә. Осы орайда енді сіздің қарапайымдылығыңыз туралы айтқым келіп тұр. Енді мен өзіңізбен бүгін жеке танысып жатырмын осы подкаст барысында, бірақ сіздің айналаңызда жұмыс істейтін адамдарды танимын және солардан көп естіп жатамын. Енді Құрмаш ағаның қарапайымдылығы сондай бір төбе деген секілді. Жаңа өзіңіздің подкасттарыңыз осы подкастқа дайындалған кезде сіз берген сұхбаттарда да осы жаңағы қарапайым мінезім бар деп айтып қалған жерлеріңіз бар. Енді осы ұлық болсаң кішік бол дейді ғой. Құрмаш Маханды осындай деңгейге жеткізген осы қарапайымдылық мінезі деп ойлайсыз ба? Әлде ол қағида ма, ұстаным ба, жаңағы тәрбиеден келген нәрсе ме? Бәрі де мүмкін, бәрі бір-бірімен байланысып жатыр. Әрине, ол жаңағы өзіміз айтып өткеткендей, ол әке мен ананың сол жатырдан бастап берген сол қан арқылы келген тәрбиесі, ол сол мінез. Бірақ балиғат жасы деп бізде бекер айтпайды ғой, балиғат жасқа келгеннен кейін кез келген тұлға ары қарай өзінше қалыптаса береді. Әрине, оның ең басты жаңағы фундаменті дейді ғой, сол ата-ананың қанымен келеді ғой. Ол балиғат жасқа жеткенше әлемді айналан өзі зерттей бастағанға дейін жаңағы фундамент алып келеді, ары қарай енді өрі. Өрі сол сана сезім, бәрі үйден, қазақ бекер айтпайды ғой, енді үйден не көрсе ұшқанда соны көрсетеді дегендей, иә, соны көрсе. Сол мен әкем қандай болса мен сондаймын, анам қандай болса мен де сондаймын. Бұл жерде бір ешқандай бір қиын, сана жетпейтіндей алгоритм жаңағы жоқ ондай. Бұл жай ғана қарапайым нәрсе. Біз өзіміз өмірімізді өзіміз қиындатамыз. Керісінше жеңілдетуді ойлау керек та адам. Мысалы, жай пенде ретінде мен де мысалы көңілім керемет толатын, немесе керісінше көңілім толмайтын, бір келісе алмайтын жағдайлар өте көп. Әрдайым соны үнемі сол ақпаратты мен қорытып жүрмін. Ол мейлі үйде болсын, ол мейлі сапарда болсын, осындай әңгіме сұхбатта болсын, оның бәрі қорытылып жүру керек та. Адам өзіне өзі есеп бермейінше
бір нәрсеге қол жеткізу ол мүмкін емес жағдай. Мен дұрыс па жасап жатқаным, бұрыс па, осы қалай келді маған, мен ары қарай қалай әрекет етем деген осы сұрақ. Адам оянды мазанда, сол ұйқыға кеткенше сол сұрақ, және оның жағы жауабын табу мақсатындағы ойланыс, толғаныс үзілмеу керек. Яғни сіз күнделікті жаңағы өз-өзіңізге есеп беріп, мен бүгін не істедім деген сауалдармен жаңағы күніңізді қорытындылайсыз, иә? Енді мен ол сұрақтарсыз өзім күнімді өзіме көзіме елестете алмаймын. Мен білмеймін, мен бала кезімнен мысалы 6 жасымда мен өзіме мен өмірде болашақта мынандай жасқа жеткенде, мен үйленгенде, мен бала шағалы болғанда мен осындай өзімнің жанұяма осындай заңдылықтар орнатамын деген өзімде сол кезде ойлар болды мысалы. Яғни отбасы құруға кішкентай кезіңізден. Енді талай нәрсені мен сол кезде сабақтап өзімше сол бала құрмаштың ойымен сол кезде сүзгектен өтетін өзімше сол өзімнің әуселеме қарай, дәрежеме қарай. Бірақ сол кездегі өзіме алған шешімдердің біразы осы күнге дейін әлі сол көмектесіп жүр, сізбен бірге келе жатыр, иә? Қалай айтсам болады, сол кезде маған бір девиз болды, сол әлі сол девиз болып тұр. Мысалы мен мынандай үлкен кісі болған кезде мен былай мынандай нәрсе жасамаймын, мынаны жасаймын. Мен мынаны былай жасаймын, мен мына адамдармен былай араласқым келеді, мен былай араласқым келмейді деген секілді көп деген мысалы ойлар болатын сол кезде. Менің ойымша ол кез келген адамның басынан өтіп жатқан дүние. Жай ғана оның жағы ерекшелігі кім ондай сұрақтарға қалай жауап берді, және ол сұрақтарға жауап табу үшін кім қалай әрекет етті соған байланысты. Иә, енді шығармашылығыңызға қарай өтсек па деп тұрмын. Енді сіздің шығармашылығыңыз 90-шы жылдар басталды. Енді нақтырақ айтқанда 96-97 жылдар, иә, қателеспесем. 97-ші жылы мен республикалық жас қанат байқауына қатыстым, одан екінші орын алып лауреат болдым. Одан кейін көп көзамай, ол жас қанат көктемде болса, жаздың күні, жаздың соңына қарай тамыз айында, августымыз тамыз ғой сол. Иә, тамыз. Сол тамыз айында халықаралық Азия дауысы байқауы болды, оған қатыстым. Және сол екі байқаудан кейін марқұм мен өте қатты құрметтейтін, өзіме көп деген мысалы өзімнің шығармашылығымда тұлға есептеген және көп тәлім тәрбие алған қазақтың керемет тұлғасы Кеңес Дүйсекеев ағамыз, қазақ концерт, қазақтың эстрадалық өнерінің қара шаңырағы қазақ концертке шақыртты. Сол 97-ші жылы сол жүрге жұмысқа келдім. Бірақ менің ең бірінші сахнадағы жағы ән шырқауым ол сол 88-89 жылдары болды. 89 жылы мен мектеп бітірген жылы біздің кезімізде 10 жыл оқыдық. 8-ші және 10-ші сынып жағы мемлекеттік емтихан тапсырып, соның кейін барып жағы ары қарай үлкен оқу орнына біз солай алдық жолдаманы. Бізден кейін 73-тен бастап 11 жылдық білім алу енгізілді. Сол негізі айтқым келгені, сол уақыттардан басталды шығармашылығыңыз. Енді сіздің шығармашылығыңыз бастаған кезде біз енді дүниеде болмаппыз, енді біз дүниеге келмеген уақыттар. Бірақ біз дүниеге келдік, сіздің әндеріңізді біздің әпкелеріміз, ағаларымыз тыңдады. Олардан біз енді олар тыңдағаннан кейін бізде тыңдап өстік оны. Сол арқылы білдік, және бізден кейінгі ұрпақпен ол бітіп қалған жоқ. Бізден кейін қазіргі дүниеге келіп жатқан балалардай сіздің әндеріңізді тыңдайды. Енді қазіргі жасөспірімдер де сіздің әндеріңізді тыңдайды. Ол сол бір буынмен тоқтап қалған жоқ. Енді оның сыры не деп ойлайсыз? Жалпы енді мен ер жетіп жатқан кезде енді қатты бір интернеттің ықпалы бола қойған жоқ. Біз енді ағаларымыздан, алдыңғы буын ағалардан естіп өскенбіз. Ал қазір енді интернеттің ықпалы болып жатыр, бірақ сол уақытта жазған әндеріңіз, сол уақытта шырқаған жаңағы туындыларыңыз әлі күнге дейін сол бір оқырманның жүрегіне жетіп жатыр. Негізі бұның құпиясы бар ма? Біріншіден бұл сұраққа мен мысалы қатып қалған бір қағида жоқ. Мүмкін менің жолым болды. Маған керек кезінде, дер кезінде керек адамдар кездесті. Мысалы,
көрінбейтін фронттың жаңа жауынгерлері болады дейді ғой мысалы. Бізді эгоға итермелейтін не нәрсе? Мен өзім жеттім деген ой. Ол да өте үлкен бір тауқыметтің бірі. Ол үлкен бір адамның дамуына кері әсер ететін бір үлкен жағдай. Мен де сол кез келген адам секілді жолымдағы маған жол көрсеткен, тәлім берген ұстаздарым, ағаларым, әпкелерім, солардан келген ақпараттың бәрін қабылдап, осы дұрыс екен-ау деп сол заңдылық бойынша әрекет еттім. Маған кезінде өзімнің жақындарым да сырт көз бірінші рет көрген кісілер болсын, жаңағы тез жаңағы сондай байқағыш кісілер болады ғой. Солардың бір қалжыңда пүліп отырып айтатын бір жаңағы теңеуі бар, бір атауы бар, перфекционизм деген. Мен перфекционистпін. Яғни барлығының рет-ретімен орнында дұрыс тұруы мен үшін ол ләзім. Сондықтан да мен кез келген бір нәрсені бастасам, соның түбіне жетуім керек. Және ол идеалды жаңағы нақ өзінің жаңағы керекті деңгейінде жаңағы қалыпында болу керек деген мысалы наным менде әрдайым мен өзіммен бірге. Біз неге бір жаратушыға сенеміз? Біз неге соның бізге берген жолымен, ұстанымымен жүруіміз керек? Өйткені шексіздіктің иесі, бүкіл ғылымның барлық нәрсенің иесі сол бір жаратушы да. Ал енді біз адам болып жаралғаннан кейін біздің кемшіліктеріміз бар, біздің ой өрісіміз, біздің біліміміз бәрі шектеулі. Оның шегіне жету мүмкін емес нәрсе. Ал енді менің айтып отқан барлық нәрсем, мен осы уақытқа дейін қаншама ақпарат алдым, қаншама өзіме керек ілім-білім алдым, соның шеңберінде мен кез келген нәрсені дұрыс жасауға тырыстым. Яғни менің жасап отқан нәрсем ол идеал емес. Ол жай ғана менің түсінігімдегі, бірақ мақсаты үлкен, риясыз дүниелерді. Кез келген нәрсені риясыз жасау. Риясыз деген не ол? Бірінші орынға жаңағы нәрсені жасап, сонымен мақтану үшін болатын болса, ол идеалдық өзінің жаңағы формасына жетпейді ол ешқашан. Мен бұны сенімді түрде ешкімнен қорықпай айта аламын. Ана жерге рия қосылды ма, бітті. Одан мүмкін миллиардтап саған ақша түсер, бірақ сенің рухың одан керісінше миллиардтаған несе зақым алуы мүмкін да. Ол жерде рия болмау керек. Ол жердегі не? Ол өзіңнің әрекетіңге деген махаббат. Ал ол жерде махаббат болғаннан кейін адам автоматты түрде дамиды. Соның бір өзінің шектеулі формасындағы шегіне жету үшін адам тоқтамай жұмыс жасай береді. Ол жерге қызықпайды. Мен танымал болып кетемін. Мен жаңағыдай көп ақша табам, мен дүние табам, мен бір үлкен дәулетке жетемін деп емес. Оған қызық болады да ол нәрсе. Оған қызық болады. Және ол қызығып жасаған нәрсенің міндетті түрде оның бір жақсы нәтижесі болады. Мен сондай бір нәтижеге жеткен мүмкін азамат шығармын деп мен ой айтуыма болады. Өйткені мен сенімді түрде мынандай деп айтуға мен ешқандай құқығым жоқ. Мен жай ғана өзімнің таңдаған кәсібін махаббатпен жасап жүрген бір пендемін, бірімін. Жалпы енді сөзіңізде айтып қалдыңыз махаббат туралы, иә? Мына жүректен шыққан дүние жүрекке жетеді деген бар, иә? Мүмкін енді менің өзімнің ойыма салып көргенде мен солай ойладым. Негізі сіздің әндеріңіздің солай әр ұрпақтан ұрпаққа жетіп келе жатқанының мүмкін себебі солда шығар деп. Өйткені шынымен де адам риясыз шын жүректен бір нәрсені жасаса, ол келесі бір жүрекке жетіп, оның үні естіледі. Негізі осы орайда андай махаббат ұлы дүниелер тудырады дейді ғой. Ол да мүмкін. Мен айтып отырмын ғой, мен бір керемет бір
ешқандай бір кемшіліксіз бір жаңағы кәсіп иесі емес, менде де жетеді кемшіліктер. Бірақ менің ниетіме орай, менің мақсатыма орай сол кездегі бастаған тірлігімді әлі солай дөңгелетіп келе жатырмын және соның нәтижесін көріп келе жатырмын. Және мен үшін бірінші мақсат оны жаңа қалай айтсам болады, материалды түрде сезіну емес. Әрине, материалды түрде де сезіну керек. Өйткені ер кісі әсіресе ол өзінің әкешесі, ата-анасы, оның кейін бауырлары, өзінің бала-шағасы үшін, одан артылып атса өзінің көрші-қолаң, жолдасы, достары үшін, оның артылып атса кәдімгі ел үшін жауапкершілігі бар біздің ер азаматтардың мойнында арқалап жүрген. Ол да материалды түрде қанағаттандырылуы керек. Бірақ бірінші орында жаңағы нәрсе ғой. Ол енді махаббатпен жасалған жұмыс. Одан міндетті түрде нәтиже шығады және ол нәтижеден көпшілік өзінің үлесін, пайдасын алады. Өйткені ол жақсы ниетпен жасалды. Мен де келісемін сізбен. Осы орайда махаббатпен жасалған дүние бәрі ақыр соңында бір бізде сол бір махаббаттың бір жемісіміз ғой мысалы. Ата-ана мен ананың арасындағы махаббаттың бізде бір жемісіміз. Бізді қалай жаратты Алла Тағала? Біз қандай махаббатпен жаратылдық, сол жаңаға бізге жоғарыдан берілген мақсатты біз ары қарай алып кете беретін болсақ, онда біз дөп деген мақсатымызға жетеміз. Ал егер ол нәрсенің бәрі жай көрсету үшін, немесе бір мақтан қылу үшін, бір дәулет жинау үшін болатын болса, онда ол нәрсенің ғұмыры қысқа болады, немесе ол жүрекке жетпейді деген секілді. Ол енді Сократтардан талай ғалымдардың айтылып атқан нәрсесі ғой. Жай ғана біз бағаналы бір ең басты жағы стартында айттық қой, білім. Біліміне байланысты ары қарай адам амал әрекет ете береді. Мысалы сол жапондықтар біз керемет әлемнің алдына шығып кеттік деп көкірегін ұрып, менің пәленше бабам мынандай еді, менің пәленше бабам сондай еді деп көкірегін ұрып айтып жүрген жапондықты көрген жоқ. Мүмкін бар болса бар да шығар, бірақ енді алыс мемлекет қой бізге қарағанда. Бірақ енді олар ары қарай жай ғана ыржиып күліп қойып өздерінің жұмыстарын жасай береді. Олар тарихын жақсы білгенмен оны мақтанбайды, жаңағы ары қарай жұмысын жалғастыра береді деген секілді. Біз көбінесе жаңағы себеп емес, салдармен күресетін қоғам болып жатырмыз ғой, өкінішке орай. Тек салдарын көреміз де, ол не үшін болды, ол не үшін ол болып жатыр, оған ой жүгірткіміз келмейді. Және тағы да бір нәрсе, менің сала айтпауға болмайтын нәрсе, білімсіздік ол адамды ар ұяттан бездіреді. Білімсіз кісі мен білем деп айтады. Білімді кісі ешқашан өзінің білімді екенін айтуға дәті бармайды, ұялады ол нәрседен. Өзінің білмейтін саласына, дүниесіне, әңгімесіне ол ешқашан кіріспейді. Өйткені ол да ұят болады да. Ол өйткені өзінен де білімді адамдарды көріп тұрады. Міне, бұл да бір білімнің пайдасы. Ал егер жаңағыдай білімсіздік жауласа, енді өздеріңіз ойлап көріңіз, кез келген адам, ана саланың маманы мына салаға келіп өзінің жаңағы мұрнын сұғатын болса, жаңағы оның барлығы жетістікке жеткізбейді ғой. Жетістікке жеткізбейді әрине. Өйткені шымшық сойса да қасапшы сойсын дейді ғой, өзінің шебері. Әркім өзінің орнына отыру керек, болды. Жалпы қазір әлеуметтік желіде белсендісіз, қарап көп не істеп қоямыз. Енді заман ағымына қарай сіз жастарға үйретесіз, жастардан тіпті үйреніп те жүрсіз, оны ашық айтасыз. Енді жаңағы кеше осы подкастқа дайындалып отырған кезде Аромен түскен суреттеріңізді көріп қалдым. Оның кешінде ән айтқандай екенсіз. Жалпы енді жастармен қарым-қатынасыңыз жақсы. Енді бүгінгі подкастқа маған да келіп отқаныңыздың белгісі. Жастарды қолдап жүресіз. Осы орайда жалпы шығармашылық байланыс қалай жастармен? Енді осы 2024 жылы сізде Позитив деген ән шықты, Жұбаныш Жексенұлы ағамыздың ұлы, Абик Жексенмен, Позитив деген ән шықты. Сол секілді алда жаңағы шығармашылықта жастармен байланыс жасап, фит дейді ғой, сол фит жазу ойда бар ма? Жоспарлар өте көп.
ол фит болсын, ол басқа да жағдай болсын. Мені арғырай, мысалы, алға жетеліп жатқан нәрсе сол жоспарлар. Менде жоспарлар өте көп, бірақ менің бір сонау 30 жыл бұрын құрмаш қандай болса әлі сондай, мен алдын ала жоспарды айтқанды ұнатпаймын. Өйткені бірінші оның әрекет жасап, оны бастау керек, сосын барып оның нәтижесі шығады да. Ол ойыма мен бұлай жасайын деп жатырмын, мен бұлай жасайын деп жатқан деген әңгіме дүние кішкене ұяттау да. Бір эксклюзив болсын деген баға, бір жақсы жаңалық болса. Жоқ, жоспарлар көп, өте көп. Мысалы, бірнеше түрлі форматтағы, мысалы, тіпті кештер ұйымдастырғым келеді болашақта. Мысалы, мен осы уақытқа дейін бірнеше форматтағы өзімнің шығармашылығыммен қолымдан келгенше халыққа кеште өткіздім, әртүрлі концерттерге де қатысып жатырмын да, мысалы, әртүрлі концерттерде, кештерде, ән кештерінде өзімді көрсетіп жатырмын. Ол менің осы күнге дейін жеткен жетістіктерімді ізденгенім, әрекетімнің жағы жемісі де оны көрсетіп жатырмын да. Оны мысалы қазір бүйтіп түртпектеп бұлау мынау мынандай мынау мынандай десем, оған көп уақыт кетіп қалуы мүмкін да. Әлі де сондай жоспарлар өте көп, мысалы неше түрлі форматта, жанрда, стильде. Менің достарым көбінесе маған күледі, құрмаш жанр, стиль талдамайды депші. Кез келген стильде, жанрда, енді жан жақты деп айтса ол мақтаныш болып кететін шығар. Қолымнан келгенше, мысалы мен бір ән жазсам, ол әнді өзімше елестетем, оны ойша оған оркестровка жазам. Енді оркестровка деген оған жаңағы аспаптар таңдау, оның жанрын таңдау, мысалы жанрлар көп қой, стильдер көп мысалы. Соған келтірем ойымша, ол өзінше бір форма болады, ол формаға енді өлең керек, сөз керек. Сол өлеңіне, сөзіне қарай, ай мынаны осы жазады ау деп, оның да мінез құлқына жаңағы ол адамның жаңағы шығармашылығына сәл болса да ой жүгіртсең, түсінікті болады да, қай адам оны жазып беретін. Сіз іштей уже талдап, анализ жасайсыз, осы бір әнге сөз жаза алатындай адам деген секілді. Иә, мысалы жапонның машинесіне орыстың жаңағы доңғалағын кигізсең келмейді ғой. Сол сияқты әр нәрсенің өзінің формасы бар, сол формаға сай нәрсе жасауға тырысасың. Сосын көбінесе маған сұрақ қойып жатады, сізде студия бар ма деп. Менде студия жоқ. Өйткені бір студиямен шектеліп қалу, ол мен үшін бір шектеу сияқты, ол қиын жағдай сияқты мен үшін. Мүмкін ол да дұрыс та шығар, енді студиясы болу осы уақытқа дейін. Енді мен студия ашу ойымда болмады, бірақ мен осы жерде Астанада отырып, мысалы шетелмен де жұмыс жасай беремін, өзіме керекті адамдарды тауып, соларға хабарласып. Ол мысалы аранжировщик болсын, өңдеуші дейді ғой енді. Немесе ол дыбыс жазу студиясы болсын. Мен кейбір әндерімді мысалы осы жерде Астанада отырып, небір қаладағы музыканттармен мысалы анаған ана аспапты ойнатып, мынаған мына аспапты ойнатып, және оны басқа бір мемлекетте оның жаңағы дыбысын, жаңағы сведение дейді ғой, дыбысын толықтау, сондай жұмыстар жасай беремін мысалы. Жалпы иә, жаңағы таяқтың екі ұшы бар дейді ғой, осы жаңағы студия туралы айтып кеттік. Жалпы енді менің кейбір таныстарым бар, жаңағы осы музыкамен айналысатын, жаңағы жақсы көретін, жанын беретін, сол үшін айтады ғой, бір жан тәнімен жақсы көретін деп. Енді ол кейбіреуінің студиясы бар, енді бір жағынан ол жақсы студия болған, енді өз билігің, өзіңде қалаған уақытыңда келесің, кетесің деген сияқты. Бірақ кейбір уақытта осы студия бір жеке өмірді құртады сияқты, өйткені ол сол нәрсеге басымен кіріп кетеді, студиядан шықпайды, жаңағы сол жерде түнейді, сол жермен андай кейбір уақытта бір жеке өмірге жеке өмірлеріне бір кесірін тигізіп алады секілді. Әдетінше әсіресе бойдақ жаңағы музыканттар болсын, жаңағы студияның жұмысшылары болсын, бойдақ кезде ол жаңағы сол бір өзінің бір көңілінің толқынына түсіп кетеді де, таңның атқанын, кештің батқанын байқамай студиядан шықпай отырып қалатын кездер болады. Бірақ енді біз адам болғаннан кейін біз моно өмірде өмір сүріп жатқан жоқпыз. Біздің жаңағы бала шағамыз бар, ата анамыз бар деген сияқты, әрқайсысының біздегі хаққысы бар.
хақысын, мен ақысы дейді ғой. Өмірде Аллаһтың орны бар, өзінің орнын, уақытын толықтыру керек, беруіміз керек. Ол бізге парыз. Әрине, осындай шектеулерді, мысалы, идеалды формаға келтіре алмаған кісілер жаңағы апталап, сояққа айлап, сол кіріп кетуі мүмкін. Енді оны жаңағы өздеріне шектеу қоя алатын, жаңағы өзіне керекті мөлшер уақытын соған бөле алатын адамдарға ештеңке демеймін, бірақ көбінесе ондай да жағдайлар болып жатады. Соған кіріп, өзінің әлеміне кіріп кетіп, сол әлемнен шыға алмай жатқан адамдар да бар. Ол тіпті денсаулыққа зиян да. Уақытында дем алып, уақытында жаңа жұмыс жасау керек. Бәрінің әрқайсының, әр нәрсенің өзінің уақыты бар. Мысалы, 10 сағат жаңа 10 сағат, 12 сағат жоқ. Мен айтайын деп отқан басқа нәрсе. 10 сағат, 12 сағат уақыттың мөлшерін дұрыс пайдаланбай, өзгеге, өзіне пайдасыз өткіз жібергеннен гөрі бір жартақ сағат жұмыс жасап, соны пайдалы қылуға болады. Тайм менеджмент қолдану керек дейсіз. Жалпы жаңа әңгімеңізде айттыңыз, мен бүкіл жанрдан жаңағы қоспа жасап, өзімді бүкіл жанрда сынап көрген жақсы көремін деп. Енді осы сұрағымның қаншалықты сізге қойған дұрыс па, бұрыс па білмеймін, менше бұрыс сияқты, бірақ қойғым келіп тұр. Абайдың айтатыны бар ғой, жаңа сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта барғалан деп. Енді өзіңізді қаншалықты өмірден орнын тапқан адам ретінде санайсыз? Аллаға шүкір, өзімнің ең бастысы өмірлік ұстаным, ең бірінші жаратушымның алдындағы міндеттерімді түсіндім. Түсінген пенделердің бірімін, одан кейін өзімнің қалаған кәсібіммен айналысып жүрген бір азамат ретінде мен бір қалай айтсам болады, өзімнің қалпыма жеткен бір азаматтың бірімін деп айта аламын. Бірақ бәрібір тағы да бағана айтып кеткендей шек жоқ, білімде ізденісте шек жоқ. Ары қарай да оны дамыту ойда, мақсатта әрдайым жүрген тұлғамын. Сондықтан да толық «я» немесе «жоқ» деп қазір бұл сұраққа жауап бере алмаймын. Өйткені әлі талай ізденістер алдымда мен күтіп тұр. Ол ізденістерден кейін мен тағы да бір өз көзқарасым өзгеруі мүмкін, бірақ жаңа айттым, 6 жасымда өзіме қойған біраз мақсат талаптар болды. Сол талаптар өзгерген жоқ, білмеймін енді. Енді Құдайдың мен бешінеме маңдайыма жазғаны шығар, сол кезде дұрыс шешім қабылдаған екенмін деп ойлаймын. Мысалы, мен мынандай боламын деп. Ол жерде көп жаңағыдай, ол кездегі балалық ой болса да, бірақ дұрыс жаңағы өмірге деген бағытты дұрыс таңдағам деп ойлаймын. Оған енді кішкентай кезімде кітап құмар болдым, оқыдым, сол үлкен бір жаңағы шығармалардан, адамдың тағдырларынан, сол кейіпкерлерден әсерлер. Енді айналып келгенде бәрі сол білімге әкеп қайтадан әкеле береді, қайтадан білімге әкеп келе береді, алып келе береді. Және мысалы, мен кей кезде ұяламын. Мысалы не үшін? Көбірек мен өзіме кішкене бір сын көзімен қараймын. Сен мынаны білмейсің ғой. Сен мынаны білмейсің ғой деген өзіме қойған мысалы талаптар менде өте көп та, мысалы. Осыны білуіңе болатын еді ғой. Неге жүрсің, не істеп жүрсің деген сияқты маған сұрақтар көп болады. Мен сол әрдайым өзімен өзім ұялып жүрем. Өзіңізге сыни көзқараспен қарайсыз? Көзқараспен қараймын. Жаңа күнде еліктен өзімді өзім өткізіп отырамын. Мысалы, көп нәрсені жасауға болады. Бастысы шын жүректен талаптану деген сияқты. Енді үш нәрсе ғой, ол үміт, сосын тәуекел, сосын әрекет. Осы үшеуі, мысалы, біреуі болмаса нәтиже шықпайды. Осы үшеуінің біреуі ғана болмай қалып жатса, екеуі болып жатса, ал үшеуі әрдайым бірге болса, ондай адамдар көп. Мен өзім өмірімде көрген ондай кездестірген кісілерім көп. Қызыға қарайтын, сондай таңдана қарайтын сондай кісілер өте көп.
осы үш қасиеттің басын ұштастырып өмірін жаңағы жақсы бір арнаға бұрған дейсіз. Үміт, тәуекел әрекет, үміт тәуекел әрекет. Онсыз болмайды. Онсыз жа формула дұрыс. Қате кетіп бастайды дейсіз, жаңылсып. Жалпы жаңа әңгімеміздің басында айтып кеттіңіз, осы жерде де айттыңыз, кітап құмар болдым деп, және бір естіп қолдым, орыс поэзиясын жақсы көрдім деп. Енді мен де орыс поэзиясын жақсы көріп оқиым. Сол сіздің сүйікті жазушыларыңыз, ақындарыңыз кім? Осы орыс поэзиясынан. Енді бала кезде біз жаңағы кеңес дәуірінде білім алдық қой мектепте. Сол кезде де әрине ол Лермонтов, Пушкиндар. Осы екеуінің өзі ақ бір нәрсені қамтып жібереді, мысалы. Мен осы күнге дейін мысалы Лермонтовтың Пушкинге арнап жазып жазған өлеңі бар да. Соның бір бөлшегі есімде қалып кетті. Ұмыта алмаймын сол нәрсені. Және ол күн өткен сайын маған бір қанды әсер етіп отырған сияқты. Ол бір өткен сайын керемет болып көрініп отырды ғой маған мысалы. Негізі көп жағдайда өткен сайын негізі көмескілене береді ғой. Енді қысқаша оқып берейін мысалы. Ол заманда Пушкиндердің заманында тіпті Лермонтовта екеуі де дуэльден қайтыс болды, құрбан болды ғой. Енді сол Лермонтов Пушкин туралы жазғанда мысалы былай айтады мысалы: погиб поэт, невольник чести, пал оклеветанный молвой, свинцом в груди и жаждой мести, поникнув гордой головой. Погиб. К чему теперь рыдание пустых похвал, ненужный хор и жалкий лепет оправдание судьбы, свершился приговор. Не вы ли сперва так злобно гнали его свободный смелый дар и для потехи раздували чуть затаившийся пожар? Осы өлең жолдарында мысалы үлкен нәрсе жатыр. Сондай бір ардың, намыстың, ардың намысы адами нәрсе де мысалы. Оның қандай керемет үлкен тұлға екенін сезініп жүрегі ауырып жазып отыр да Лермонтов. Дүние қандай ақыннан айырылды деген секілді. Сол қазір біздің кезімізде де ол ешқашан актуалдығын жоғалтпайтын нәрсе де бұл. Адамшылық көзбен қарайтын болсаңыз мысалы, үлкен бір тобыр болып бір сонда керемет тұлғаның түбіне жетті де. Мейлі ол пенделіктен жаңағы бір өзіне айтылған бір сөзді намыс көріп оны дуэльге шақырған шығар. Енді оның жаңағы өлшеп берген жаратушының ғұмыры сол болды да, бірақ ол өмірі зая кетті деп ойламаймын ол кісінің. Өйткені ол сол кездегі қанша ғасыр өтіп кетті, сол кездегі Пушкинді әлі күнге дейін оның өмірі, оның жазған дүниелері бізге үлкен әсерін тигізіп келе жатыр да. Демек ол армансыз кетті ол адам. Жаңағы екі өлеңге тағы біреу қосқым келіп кетті енді. Қаға көр қамсыз жүрген шақтарымнан, орынсыз оқыс кеткен мақтанудан, сақтай көр ақпай жатып суалғаннан, уайымсыз қайғысыз шаттанудан, бір сәнтимде артық зат берме маған, арланбаймын жоғымды елден алам, бұл өмірге жалаңаш келген адам, көнген адам, бәрінде жеңген адам, бір тиінді артық зат берме маған, басыма берме бақыт үйіп төгіп, көрермін емін еркін, жерермін емін еркін сүйіп көріп, біреулерден тұрғаным биік болып, жарымасады жаныма күйік болып. Жарты бақыт жартылай уайым мен, жарты ғасыр ғұмырға шыдайым мен, осынау тамдым ғана шырайым мен, шығалатын тауыма шығайым мен деп Мұқағали ағамыз өлеңін мысалы. Бұл да бәрі бір, мен осындай поэзияны жақсы көремін, оның ішіндегі фәлсапасын жақсы көрем, оның ішіндегі мақсатын, ойын жақсы көрем, осыған ғашықпын. Олар өлеңмен, әуенмен, технологиямен жеткізген нәрсені мен де өзімше бір осылай жеткізгім келеді. Бірақ әлі осы күнге дейін бір солар сияқты олардың бір тырнағына да татитын нәрсе жасай алдым деп айта алмаймын. Сондықтан да менде жоспар көп, мақсат көп, армандар көп. Әлі көп жұмыс жасау керек. Әртүрлі саладан дамығым келеді деп айтып кеттіңіз. Енді
Мысалы, осы әннен басқа сіздің қызықтыратын бір хоббилеріңіз бар ма? Сол туралы көп естімеппін. Бала кездегі арманым менің археолог болу, геолог болу. Енді оның бір біршама жаңағы толықтаушы бір ауаға кетіп қалды. Өйткені ол археолог, геолог болу үшін ол соған арнайы білім алу керек еді. Енді ол уақытта мен кетіп қалдым. Мен өзімнің нақты кәсібімді таңдап қойдым, бірақ елді, жерді аралау және де неше түрлі мәдениетпен танысу арманым әлі бойымда бар. Тіпті оны жай ғана бір қыдырып қайту емес, оны бір халыққа бір пайдасы бар нәрсе, мысалы қалай айтсам болады, осындай мысалы ел аралап, жер аралап, оларда бізде жоқ нәрсені, бір қызықты нәрселерді бізге біздің халықтың назарына ұсыну, сондай бір дүниелерді түсіргім келеді. Мысалы жай ғана мүмкін жүргізушісі болғым келеді, мысалы осындай, мысалы бұл енді бір сондай бір көп армандардың бірі ғой мысалы. Одан кейін білім саласына бүкіл үлкен үлес қосқым келеді. Бір өзімше бір өзінің тәртібі бар, бір өте бір қалай айтсам болады, негізі біз ұлт ретінде ешкімнен кем емеспіз. Біздің дәстүріміз де, біздің өнеріміз де, біздің мәдениетіміз де өте бай ұлтпыз, еліміз. Жай ғана біз жаңағы бір жақтан келген сыңсықты таңсық қып жүрген жайымыз бар, өкінішке орай. Сол өткенімізді бізге бабамыз қалдырып кеткен үлкен нәрсені содан кәдімгі жақсы жағын алып, соның ұрпағымызға содан нәр алатындай бір білім жүйесін, ол тіпті жаңағы алғашқы жаңағы мектептік дәрежеде сондай бір мүмкін бір мектеп ашу ма, сондай арманым. Жалпы бізге бабалар сол көп нәрсені үйретіп жол салып кетті. Енді біз кішкене бағытты бір бұрып алған сияқтымыз, олмен тек бір мақтанамыз да, негізі сол олар көрсеткен жолмен жүрмей, жай ғана бір мақтан қылу үшін, көрсету үшін ғана секілді. Енді бізде қазір мысалы ақпарат көп қой, ана жақта мынандай екен, мына жақта мынандай екен, әсіресе соның ішіндегі енді мен тілге алуға болатын нәрсе деп ойлаймын. Мысалы Жапон мектептері қателеспесем иә 5-ші, иә 7-ші сыныпқа дейін өзге тілді, өзге мәдениетті үйретпейді, тек қана өзінің мәдениетін, өзінің дәстүрін, өзінің тілін, ділін ғана үйретуді, сосын барып одан ары қарай әр баланың өзінің таңдауымен жаңағы қалай айтсам болады, анау бір салаға бейімделген, содан кейін барып бейімдей бастайды екен да. Бұл бір жағынан маған дұрыс сияқты, өйткені бала бірінші өзінің тілінде нәр алып, өзінің жаңағы ұлттық, біз жаңағы ұлттық код деп атырмыз ғой, әңгіменің бәрі сол жерде жатқан сияқты да. Сондай бір нәрсеге тіпті өзім ашпасам да себепші болғым келеді да, сондай бір үлкен бір жақсы, сондай ниеті жақсы, сондай мектепке мысалы. Ол да бір көп армандардың бірі мысалы, ішіңіздегі мақсат орындағыңыз келетін. Иә, негізі онымен де қосамын, өйткені жаңағы сол 6-шы сыныпқа дейін дедіңіз ба, енді мен ондай ақпаратты естімеген екенмін. Енді 13-14 жасқа дейін, жаңағы балиғатқа келгенге дейін өз тілінен нәр алып, жаңағыдай үйреніп, сосын барып ол жеткілікті түрде білім алып, не нәрсенің зиян, не нәрсенің дұрыс, не нәрсенің бұрыс екенін білетіндей жаңа фильтр құрап алады да, елек жасап алады. Сол арқылы да осы енді бізде кішкене басқашалау, енді ол жүйені бір қатты сынағымда келіп тұрған жоқ енді, бірақ бар нәрсені бар деп айту керек. Біз енді кішкентай бала кезден бірден үш тілге бейімдеу керек. Әрине Қадыр Мырзалы атамыз айтады ғой, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметтеп. Ол жаңағы жақсы білімді болған дұрыс қой, тіл арқылы. Тіпті менің өзім мысалы қазір 52-демін, енді басқа тілді үйренгім келеді. Мысалы әсіресе енді әлемдегі ендағы оны жасыра алмаймыз, ол ақиқат, енді ағылшын тілі ғой. Ол жаңағы мақтан үшін емес, жаңағы қалтамды толтыру үшін емес, ол білім мақсатында керек болған сол тілді мен игергім келеді. Мүмкін игеріп те қалатын шығармын, құдай қаласа. Үміт бар.
бір тіл білсең бір адамсың, екі тіл білсең екі адамсың деп атамыз бекер айтпайды ғой мысалы. Кезіндегі мысалы біздің Әлихан Бөкейхан атамыз мысалы 7 ма 8 тілді игерген ғой мысалы. Орысша айтқанда совершенство дейді ғой. Полиглот болған. Полиглот болған мысалы. Ол яғни ол бізге жат нәрсе емес. Иә. Ол тың емес бізге. Негізі біздің тілімізде бір сондай негізі бейім халықпыз ғой былай шынына келген кезде. Иә, еліктеуіш халықпыз. Енді еліктейтін де нәрсе енді жақсыдан алатын дүние бар. Жақсыдан алатын нәрсе бар, иә. Бірақ еліктеушінде өзінің шегі бар ғой мысалы. Кез келген нәрсеге еліктей берсек әрине онда адасып жаңағы құрдымға кетеді кез келген адам. Ал енді білімдігісі ол жаңағы өзіміз айтпақшы, басынан айтпақшы, ол фильтрден өткізіп, иә, керекті ақпаратты керек екенін түсіне алады адам. Білімсіз оны түсіне алмайсың кез келген ақпаратты, ол қай сала болмасын. Бала кезден жаңағы көзі ашық адам ол кез келген ақпаратты дұрыс қабылдай алады. Көбінесе жаңағы келеңсіздік тудырып жатқан жағдайлардың бәрі біздің қоғамда сол білімсіздіктен. Басқа ешқандай жау жоқ, сырттан келген жау жоқ, бәрін өзімізге өзіміз жасап жатырмыз. Енді бір қоғамның ауыр тақырыбы деп айтсам да болады. Негізі бізде мына феминизм деген нәрсе бар, одан бөлек жаңағы дінді де дінге қара дақ жағатындар бар. Енді оларды сол білімсіздіктен ғой жаңағы, егер олар білімсіз болмағанда жаңағы басқа ағымға жұтылып кетпейтін еді, жаңағы асыра сілте фанатизм болмайтын еді, оларда шектеу болатын еді да. Бізде сол бірінші білім алмағандықтан секілді соның барлығы, сізбен сол толықтай келісіп ойыңызға бір толықтырайын дегенім ғой өзіне. Бұл енді қазіргі біздің тек біздің қоғамда, біздің мемлекетте болып жатқан жағдай емес, бүкіл әлемдегі болып жатқан жағдай. Бірақ әр мемлекет өзінің білім деңгейіне байланысты ол этаптан өтіп жатыр да. Және бұл қазіргі тек қазіргі заманның проблемасы емес бұл. Бұған дейін қаншама мың жылдар, қаншама қауымдардың басынан өткен. Кейбір қауымдар тіпті өзінің сондай білімсіздігінен, надандығынан кәні жер бетінен жоқ болып кеткен. Кейбір біздің мысалы азаматтар бұны бір ертегі ретінде көреді, бір өкініштісі ше. Сенбейді. Ал көзі ашық адам сәл ғана ойланса жетіп отыр бұл. Ол не үшін өтті, не үшін ол құрдымға кетті, бұл сынақтар яки біз былай ойлаймыз да, мысалы біздің басымызға сынақ келіп жатса, яғни тура менің басыма сынақ келіп жатса, мен міндетті түрде кінәліні іздеймін да. Тек мен емес кінәлі, өзімге кінә жуытпаймын мен. Міндетті түрде біреуді кінәлау, бұл білімсіздіктің ең жоғарғы деңгейі. Солай біреуді өзінің кемшіліктеріне, өзінің басқан басына түскен сынақтардан өзін арашалап алып біреуден кінә іздеді ме, ол адам өзінің маймылдың деңгейіне түскеніне белгісі. Ол ақиқат. Мен бұны қорықпай айтамын. Кез келген сынақ міндетті түрде жоғары жақтан келіп жатыр да, әй сен мынауың болмайды мынау, әй мынау болса мынау, ал мен былай істедім, ал не істейсің енді деген сияқты әңгімелер да. Кез келген ауру, жұқпалы аурулар болсын, зілзалалар болсын, ол біздің пейілімізге беріліп жатқан нәрсе. Біздің пейіліміз, ниетіміз ол неге байланысты? Айналып келгенде сол білімімізге байланысты. Білімсіз қоғам ол барлық сынаққа душар болады. Кез келген сынаққа туша, өрт болсын, зілзала, су тасқын болсын, тәуеміз жоқ. Мысалы маған бақытты болсын, мен мысалы өзімнің жағы шеңберімді айтайыншы, мысалы да, маған бақытты болу үшін не керек деген адам сұрақ қоямын өзіне. Мен былай қоямын мысалы. Маған бақытты болу үшін, иә, балалық кездегі нағыз анық бақытты біз бала кезімізде ғана сезінеді екенбіз, тіпті тіліміз шықпай жатып. Тіпті жатырдағы бала ол күні бойы, 9 ай бойы анасының жатырында жатыр, ода проблема жоқ, қалай тамақтанам, қалай қоректенем деп келіп жатыр. Ол туылмайынша
туылғаннан кейін ол бала кезінде ол аяғына тұрып балиғат жасқа жеткенше оның әке шешесі жаңағы қанатының астында ұстап қорғап ненің дұрыс ненің бұрыс екенін бәрін үйретуде болады. Оның тамағын, оның киімін, оның жатын жерін бәрін қамтамасыз етеді мысалы. Ол бақытты шақ. Ал енді менің қазір мысалы Құрмаштың бақытты болуы үшін маған не керек? Біріншіден мен өзімнің бейбіт егеменді елімде өмір сүруім керек. Ол менде бар ма? Бар. Екінші, менің денсаулығым дұрыс болу керек. Ол менде бар ма? Бар. Менің баспанам болу керек. Күнделікті мен балашағам бір жылуда өзінің жағы демалатын, ұйықтайтын, қонатын жері бар. Ол менде бар? Бар. Бар. Төртіншісі, менің жақсы көріп жасайтын менің кәсібім болу керек. Өйткені сол нәпақа. Біріншіден өзіме, одан кейін бала-шағама, жақындарыма, одан кейін қоғамға. Ол менде бар ма? Бар. Яки мен бақытты адам. Болды. Ол мысалы эксперимент түрде мысалы былай айтайық та, мысалы бір кісі левак деп атаймыз ғой біз мысалы. Қосалқы бір кейбір жұмыстар болады. Левый жұмыстар. Левый жұмыстар болады. Мысалы, кейбір левый жұмыстар, левый болғанда оны жаман пиғылда емес, жаман мақсатта емес. Тағы да бір қосымша бір табыс көзі таптың да мысалы да. Бірақ ол сен онымен үнемі айналыспайсың сен. Арасында да мысалы. Кезінде сенің айлығыңнан асып кетеді де ол қосымша табыс көзі да мысалы. Ол үнемі болмаса да анда-санда бір кезінде бір салыстырмалы түрде қарағанда сенің аймамай мысалы жаңағы бір ай бойы жұмыс істеп алған айлығың мысалы 100 мың теңге болса, анауың бір 200 мың теңге дейікші. Ана ақшаның қалай жаратылғанын қарап, мына айлығыңның қалай жаратылғанын қарап отсаң, екеуінің берекесі екі түрлі. Мынаның 100 мың теңгенің берекесі анадан 10 есе артып тұрады да, таң қаласың да. Яғни сен Алла Тағала көріп тұр сенің саған қандай қаражаттың саған сенің балашаға деген еңбекпен қандай көлемде ақшаның саған керек екенін Алла да көріп соны беріп тұр да. Соған шүкір еткен адамға ол жеткілікті екен да. Енді білмеймін, мен өз басымнан сан рет оны өткіздім. Өз практикаңыздан өткен ғой. Практикадан, иә, өзімнің тәжірибемнен өткізген нәрсе сол нәрсе маған жеткілікті, қанағат. Тіпті мысалы мынандай айлыққа мынандай нәрсе жасау мүмкін емес деп өзімді кезінде ойлайтын да, қазір мен көзім жеткеннен кейін жай ғана жаңағы құндылықтардың бәрін бір толтырып жаңағы өзіңе күнделікті қоятын сұрақтарға жауап беріп жүрсең болды, басқа ештеңенің керек жоқ. Және де өзіңнің қаншалықты жағдайың, өзіңнің нәпақаңның тауып атқан жағдайын білгің келсе дейді, міндетті түрде бұл шариғатта да бар, дінде де бар. Және біздің ата бабаларымыздың қалдырып кеткен үлкен нақыл сөзі де насихатта да бар да, міндетті түрде өзіңнен кейінгіге қара дейді. Пайдасы деп жалақысы жағдайы сенен төмен адамға қара дейді, сол кезде сен шүкір етесің дейді. Ал білім жағынан өзіңнен үлкенге қара. Ал енді аға, иә, білім жағынан сен өзіңнен білімдіге қарасаң сен аш боласың, әрдайым аш боласың. Оған андай қызғаншақтық, іштарлық көзқараспен емес, қызығушылықпен, ұмтылыспен, мен сізді сондай болсам екен деген көзқараспен қарайтын болсаңыз, сіз армансыз адамсыз, бақытты адамсыз, болды, басқа ештеңенің керек жоқ. Қадыр мырзаның өлеңі бар ғой, жаңа туа сала таудай бақыт іздейміз, ал шынында бақыт үлкен болмайды деп. Негізі бақыт кішкентай нәрсе. Бақыт деген кішкентай нәрсе. Өзіңіз жоғалтып отырсаңыз. Мен үшін мысалы, мен үшін жаңа төрт нәрсе. Иә, баспана, жаңағы қызмет, отбасы деген секілді. Ең бірінші өзіңнің егемен еліңде өмір сүр. Өзің ойлап көрші, мысалы Сирияның қазір, Ливияның жағдайын ойлап көр, Африка мемлекеттерін ойлап көрші. Қандай қиын жағдайда өмір сүріп жатыр мысалы. Бір күнге бір доллармен өзі де бала шағасын да асырап отқан жағдайда мысалы ол мемлекеттерде. Біз сол шүкіршісіз, тәубесіз, қанағатсыз өмір сүретін болсақ, сондай өмір сүру қалпына біз бейім болсақ, онда ешқашан біз бақытты бола алмаймыз.
Біз бір нәтижеге жете алмаймыз. Және біз дұрыс ұрпақ қоғамға болашаққа қалдыра алмаймыз. Бұл енді ақиқат енді. Және бұл менің енді керемет білгіштігімнен, менің айтып отқан менің сөзім емес, бұл баяғыдан келе жатқан ақиқат. Енді әркім де бір жағынан өз шындығын айтады ғой, жаңағы өзінің практикасынан, өз басынан өткеннен кейін. Жалпы тәрбие жөнінде айтайық, иә. Мына Құрмаш аға сізден де халық әнші ретінде таниды, бірақ отбасыда қандай екеніңізді білмейді және ол туралы жаңағы көп сұхбат бермейсіз. Жалпы Құрмаш Махан отбасыда қандай әке және балаларын тәрбиелеген кезде қандай методика қолданады? Мына осы орайда бірдеңе айтып кеткім келіп тұр. Жалпы ана өзінің арманы орындалмай қалған ата-аналар өзінің арманын балада жалғасқан қалайды. Мысалы, жаңағы бір жас кезінде боксер бокспен айналысып жүреді, жол болмады. Отбасы құрғаннан кейін міндетті түрде мен балам боксқа бару керек, ол әлем чемпионы болады деп өзінің арманын жаңағыдай теліп қояды кішкентай балаға. Және оның жаңағы шахматшы болғысы келсе де оған мүмкіндік бермейді. Сол секілді, мысалы, сіздің балаңыз, сіздің жолыңызды қуам, әнші боламын десе, оған көзқарасыңыз қалай? Және жалпы осы отбасындағы тәрбие туралы айтып кетсеңіз. Отбасында мен мөлшерінше өзімнің енді қойып қойған бір жағы, қалай айтсам болады, қажетті деңгейде қатал әкемін, қажетті деңгейде жұмсақ әкемін. Мен үйімде шаңырағымда қандай әрекет ететін болсам, менің балаларым болашақта сондай әрекетте болады. Сондықтан да мен бірінші өзімді түзейім. Балаларымның көзінше сондай өсек, аяң, бос сөз айтпауға тырысамын. Адал аспен оларға қамтамасыз етуге тырысамын. Қолымнан келгенше. Сосын жақсы әсерлермен олармен бөлісуге тырысамын. Және олардың ой пікірімен санасуға тырысамын. Осындай әкім. Осы орайда біздің подкастына кейіпкер ғой енді. Осы сұрақты бір дәстүрлі түрде қойылатын қылып жаңағы ойлап жүрім. Соңғы сұрақ болсын подкасттағы. Сіз өміріңізде өзіңізді қандай кейіпкер ретінде көресіз? Мақтауды онша сүймейтін. Бірақ мақтауға лайық әрекет ететін тұлға шығарым мен. Керемет. Енді подкастың соңында бір қонақ кәде сұрасақ бола ма? Менің бір жақсы көретін өлеңім бар. Марқұм Мақұлбекұлы Серікқалиев деген ақын ағамыз өкінішке орай былтыр қайтыс болды. Өте керемет сондай өлеңдері кәдімгі. Өзінің өмірін халық үшін, ел үшін, қоғам үшін арнаған кісі. Соның бір өлеңіне ән жазған. Ол ән танымал негізі. Мен оны 2007 жылы жаздым ғой деймін, сол әнімді айтып берейін. Мейірімді болайықшы бауырлар деген. Көктем етіп көркейтсе де маңайын, көріп жүрміз өкпешілдің талайын. Өшігуді қояйықшы өзгеге, кешірімді болайықшы ағайын. Көк нөсерін көлетсе де жауында, селетсе де дауылдар, пейіліңді пенделікпен тарылпай, мейірімді болайықшы бауырлар. Болашаққа қол ұстасы барайық, ақиқаттың ау деп табайық.
шіріп кетпес ғазиз басымыз. Кіші пейіл болайықшы халайық, ел болған мен емес біз ғой онша көп, сонда дағы бөліну мен шарша бек. Пейіліңді пенделікпен тарылтпай, мейірімді болайықшы халайық. Ұлттың қамын жүректермен ұғыну, адамзатқа жылылық. Сізге бүгін осы подкастқа алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге, енді подкаст барысында қобалжығанды жеңдім деп ойлаймын, жақсы әңгіме құрдық деп ойлаймын. Тағы да рахмет бізге сұхбатқа келгеніңізге, подкастқа келгеніңізге. Қадірменді көрермен, осы мен кейіпкер атты подкастымыз өз мәресіне жетті. Алдағы уақытта бізден тағы да жақсы дүниелер күтіңіздер, бізбен бірге болыңыздар.